Бізді ана жақта кім күтті рекен? Ой. Энжу қам, қалыңыз қалай? Сәлемет, сіздер ме? Алматы ТВ дейді. Келіңіз. Жұлдызды таксиіме салып алайын. Ия, рахмет. Мен Алматы телеарнасын таксиіне мінет деп ойламаппын. Қош келдіңіз. Рахмет. Жұлдызды таксидің көрермендері, жұлдызды қонағымды таныстырайын, әнші, бұрынғы тренер диетолог дейді. Және де, сұп-сұлу екіз қыздың анасы. Иә. Әнжу ханым, таныс болыңыз. Рахмет. Башаларыңызбен көріскенме қуаныштымын. Ал енді бұлай жасақ, мен сізге қазір сұрақ қоям. Сол сұраққа жауап берсеңіз. Жалпы пайдалы сусын туралы не білесіз? Қандай пайдалы сусындары бар? Атап өтсеңіз. Пайдалы сусындар біз енді көбінесе балаларға пісіретін түрлі кепкен жеміс жидектердің сусындары. Содан кейін саумал. Саумал. Содан кейін енді қымыз, шұбат, біздің ұлттық сусындардың барлығы пайдалы ғой негізі. Дәл осы орайда саумал деп атап өткеннен кейін негізі менің де айтқым келгені осы. Біздің демеушіміз Baby Partners ұсынған осындай керемет капсула түріндегі табиғи саумалды сізге алып келдік. Көрсеңіз болады. Кәдімгі табиғи саумалдан еш кем түспейді. Ия, Baby Partners мен естуім бар. Және бұның көп деген жаңағындай нелер бар ғой. Подделка дей ма? Подделкалар бар, сол себепті оригиналы тек қана осы Baby Partners өзінде. Мен естуім бар, бірақ шып көрген жоқпын. Бұл маған сыйлық ба? Сізге сыйлық, көрсеңіз де болады. Ішсеңіз де болады, саумал, пайдалы. Өйткені енді өнер адам болғаннан кейін саумал ішуге уақыт жоқ шығар шынымен де. Өйткені үйдің тірліктері бар, творчество бар, концерт, той. Өнер, жалпы уақыт жоқ шығар, сол үшін сізге алып келдім. Рахмет үлкен, өте қуаныштымын. Қазір енді өзіңіздің әлеуметтік желіңізге қарасам, сол баяғы Інжу ханым жоқ сияқты. Қыздарды, келіншектерді арықтатумен айналысатын Інжу ханымды таппайтын сияқтымыз. Біраз жылдар бойы айналысып келдіңізде не үшін тоқтаттыңыз? Енді белгілі бір проекті сен бастаған кезде, ол да бір өзінің белгілі шегіне жетеді. Менде де дәл сондай кезең болды, өйткені мен 15 жыл өмірімді тек қана фитнес саласына өнерге екеуін екі қатар алып жүрдімді. Қыздарымды неге келген кезде кішкене уақыт бөлмей қалдым. Қайтадан жаңа орталық ашылды, көп жұмыстар жүрді. Ал енді дәл қазір менің қыздарым 5-ке толған кезде, қаз қыздарым 6-да, қыздарым 5-ке толған кезде менің аналық сезімім және аналық жауапкершілігім үлкен дәрежеде оянды, десем болады. Дұрыс жеткіз алдым ба, жоқ па? Жаңағы енді егіз қыздарыңыз туралы айтып жатсыз, е? Сол қыздарға оралсақ, байқаймыз әлеуметтік желілерден бірге қазіргі трендтегі TikTok-тарды түсіресіздер, видео түсіресіздер. Енді болашақта қыздарыңыз өнер адамы болса, қалай қарайсыз негізі? Көз қарасыңыз қалай? Негізі нақты қазір ол мұнау болса екен, мұнау болса екен деп, мен армандамайым, өйткені орыстары жақсы сөзі бар, пустые надежды дейді. Ол менің немде емес көн, менің қалай айтсам болады, менің еншімде емес, енді қараңыздың еншісінде. Егер де өнерді таңдап жатса, мен оларды қолдаймын. Бірақ қайт саланы таңдаса да өздерінің шешімі болады. Болашақта шығармашылығыңызда қандай жаңалық болу мүмкін? Осы бір жақын арада менің жаңалығым осындай бар, деп бөлісе алатын. Ия, жаңалық негізі көп, бірақ кейде жаңалдай айтпай жатамыз, өйткені біткен кезде мәні деп шығарған дұрыс та, қазір айтып-айтып, уақытсы созылып тағы да шықпай жыға ұжатса, тағы да ұялттау болама деген ой бар, дегенмен жаңа әндер жазылып жатыр, жаңа бейне баяндар түсірілу барысы дайындалып жатыр қазір, қалай түсіреміз, қай жерде түсіреміз деген сияқты. Және де әрине менің көптен күткен қанша жылғы арманым
өзімнің жеке шығармашылық кешімді беру, ол енді барынша қазір ойдың барлығы, идеяның барлығы жинақталу сәті. Сол себептен алдағы уақытта міндетті түрде мен бөлісіп отыратын боламын. Барлығы енді парақшада ғой, барлығы жаңалықты бәрі сол жақтан көрінеді. Жақында ғана қыздарымызбен бірге ең бірінші олардың бейнебаяны десем болады, бірге ән айтып, бірге бейнебаянын түсірдік. Соны телеарналардан тұсауын кестік, бірақ әлі желіге, ғаламтор желісіне әлі салмадық. Сол себептен жақын күндері шығып қалады. Жуырда дейсіз. Өте жақсы. Енді менің айтқым келіп тұрғаны, жаңағыдай енді бейнебаян деп жастар көрермен де сіздерді мысалы тыңдарман да қатты сағынған болар, сол бейнебаянды асыға күтіп жүрген жандар болар. Жалпы қонақ кәде бір ән болса, өзіңізден бір ән шырқап берсеңіз, өліміз бір шайланып қалатын сияқты. Да, қандай ән шырқаса ғой. Қандай ән бар еді? Мен енді 2004-те сол қыздарымды көтеретін алдыңғы жылы «Алло, алло» деген ән жазылды. Алло, алло. Иә, бір шумағын орындап берейін, осы жақын күндері ғана тамағым жазылды. Бірақ дегенмен сәл басқашалау темпте десек. Алло, алло, бұл кім екен? Алло, алло, күл кім екен? Алло, алло, тіл қатпайсың, жігіт пе екен, сылқым ба екен? Күн демей, түн демей, соғып абын демей, мазамды аласың неліктен менің? Жасырып нөмірін, айта алмай көңілін, шашадым оныңнан еріккен сенің. Рахмет, үлкен. Тамағым ауырып отыр дейсіз, бірақ білінбейді. Өте керемет, үлкен рахмет айтамыз. Және де Әнжу ханым, біздің жалпы бағдарламаның шарты бойынша біз сізбен бір ойын ойнағымыз келеді. Жақсы. Бірақ енді ойынның алдында сәл энергия жинап алсақ, қуаттанып алсақ деп мен сізге арнайы дизе энергия алып келдім. Дизе ішіп отырыңыз. Рахмет. Қуаттанып алайық ойынның алдында, өйткені дизе энергия түбіне дейін ішетін сусын қашанда энергияға, эмоцияға тола. Иә, шында да рахмет. Мынау жаздың күні болсын, қыстың күні болсын, әсіресе жастардың өте сүйіп ішетін сусыны дизе энерджи. Енді мынаған күш жетпейді, мынаны бірдеңе қылып ашып жіберсеңіз. Иә, дизидің осындайы бар. Мына жерде. Енді былай жасайық, жаңағы ойын туралы айттым, қазір мен сізбен ойын ойнаймын, бірақ бір шартым бар. Егер де ұтылып қалатын болсаңыз... Ақша төлесін десе. Жоқ, ақша да керек емес. Менің айтқанымды орындайсыз. Менің шартым, мен сұрақ қоям. Егер де сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, сіздің жалпы өте мықтылығыңыз дәлелденеді. Yeah. Дұрыс қой. Ал егер де бір-екі сұрақтан қателесетін болсаңыз жауабынан, онда менің шартымды орындайсыз. Менің шартым қалай? Егер де ұтылып қалсаңыз, терезені ашамыз, сіз басыңызды шығарасыз, сосын қой болып маңырайсыз. Қой болып? Қой болып маңырайсыз. Жақсы. Онда жеңілдік, онда жеңілдік. Сиыр болып мөңірейсіз. О! Қалай? Бауыржан, сіз білмейсіз ба, біз вокалда не то, что сыр. Біз индюк боламыз вокал сабағында. Жақсы, индюк боламыз онда дедім. Бастаймыз ба? Бірақ қызық екен, а? Жоқ, келістік қой алдын ала. Сыр болу маңайда ешкім жоқ па екен өзі? Жарайды, көрейік. Бір бөлмеде 9 свечи жанып тұр. Аха, логикалық. Үшеуін сөндірсек, қаншауы қалады? Алтауы. Алтауы жанып тұрады. Жауап дұрыс емес. Иә. Бір бөлмеде 9 свечи тұр. Үшеуін сөндірсек, қаншауы қалады? 9? Жауап. Сіз өзі жауап беріп қойыңыз. Сөндірсе. Енді менің жауабым. Бір бөлмеде 9 свечи тұр. Үшеуін сөндірсек, қаншауы қалады? Біз үшеуін сөндірдік, сол үшеуі қалып тұр, ал қалған алтауы жанып тұрған, жанып өшіп бітіп кетті. Жанып өшіп бітіп кетті? Бітіп кетті қалған алтауы. Біз үшеуін сөндіріп қойдық қой. Иә. Сол үшеуі қалады. Ал Әнжу ханым, айттыңыз, ұтылдыңыз, енді орындау керек. Сізде екі нұсқа бар. Yeah.
қой болып маңырау, болмаса сыйыр болып мөңіреу. Жарайт, ойынға өзім келістім. Біз бір келістіңіз. Иә, ойын болғаннан кейін енді ұтылыста бар, жеңісте бар. Басқа вариант жоқ па енді? Басқа вариант жоқ. Мүлдем? Мүлдем. Енді болу керек қой бірдеңе. Терезе нашып дайындап тұра берейін. Қалай болады екен? Болған жоқ. Осылай ма? Енді олар ортасында тыныс алып алады ғой. Да, да. 10 секундтың бір 3 секунды өтті. Қаттырақ шығарайын басында. Ал жарайды. Қаттырақ. Өтті ма 10 секунд? 10 секунд өтті. Рахмет, үлкен. О, не деген мөңіре болды. Жалпы, Әдінжу ханым, сіз қандай әндерді жақсы көресіз? Плейлистіңізде өзіңіздің әндер тізімінде қандай әндер бар? Менің плейлистімде... Мысалы, енді мен барлық әндерді тыңдай беремін, роктан басқасын. Қазақша, орысша, шетелше. Ал менің плейлистімде көбінесе қазір бір жерін, бір иірімін, үйренгім келетін бір әндер болады сондай. Бір кейбір әндердің жаңағы мелизматикасы дейді ғой. Сондай бір ұнайтын әндерді, немесе соған ұқсас бір мотив жазғым келетін кезінде, немесе бір идея көріп қалсам, соны басқашалау мақсатында өзіме бір ақпарат алу үшін сондай әндер өте көп плейлистімде. Бір өзімнің бір дайындығым арналған бір әндер көп. Ал жалпылама былай тыңдайтын, қазір жастардың әнін тыңдап тыңдайды, кальяна рэп дегендер болады ғой. Жай айтылатын соларды жаңағы автокөлікке флешкамен қойып қойып. Дәл осы тұста біздің бағдарламамыз аяқталуға таяп қалды. Біздің демеушіміз дәл осындай жайлы, жылдам, жұмсақ Cherry автокөлігі, соның ішінде Tiggo 8 Pro маркалы автокөлігі ұсынған үшін Cherry компаниясына алғыс білдіреміз. Алматы қаласы Райымбек 115-23 мекен жайында автоорталықта Cherry автокөліктері бар. Кез келген түсте барып, тест-драйв жасап, кеңес ала аласыздар. Өйткені қоймада әр түсте бар. Барып таңдай аласыздар. Егер де автокөлікті сатып алғыңыз келетін болса, онда барлық қаржылық бағдарламалар бар. Бүгін бізде қонақта болған Інжу Әнуарбек. Үлкен рахмет сізге. Рахмет. Күн жақсы болсын. Сәлем, біз келдік. Түсірілімдер, гастрольдер, сұхбаттар мен кездесулер. Мұның бәріне мен күш қуатты қайдан алам. Мұндайда маған отандық өнім, саумал көмекке келеді. 40 түрлі дертке шипа болатын саумал өнімі енді капсулада. Тапсырыс беру үшін 8-727-225-10-20 нөміріне хабарласыңыз. Саумал – саулықтың сыры мен ұзақ жасаудың құпиясы.